Бұл қостанайлықтардың серуендеуіне қолайлы аймақ, шағала жағажайы. Бір өкіншісі, биылғы жылы су тасқыны салдарынан брусчаткасы шайылып, жарық бағандары суға малынып қалған еді. Қазіргі уақытта қайта қалпына келтіру жұмыстары толық жүріп жатыр. Одан бөлек шағала жағажайы триатлон паркімен жалғасатын болады. Біз қазір шағала жағажайымен орталық шомылатын аймақта байланыстыратын жердеміз. Бұрын сонды бұл жерде ешқандай да жолда, брусчаткада болмаған еді. Қазіргі уақытта жұмыстар қызу жүріп жатыр. Яғни алдағы уақытта жарық шамдар пайда болып, жаңадан жол төселеді. Тіпті өзеннің жағасындағы қамыста түгел орылып алынып тасталған. Бұл аралық бұрын соңды мұндай кейіпке енбеген еді. Қазір брусчатка салуға жиек тастар дайындалып қойылған. Бір сөзбен айтқанда жолдың қаңқасы дайын, ал оның екі бетіне жарық бағандары орнатылатын болады. Осылайша шағала жағажайы ұзарып, орталық шомылу алаңына баратын төте жол пайда болады. Бұрын бұл жерде асфальт төсеген жол бар еді. Оны білмейтіндер айналып өтетін. Қазір жолдың қаңқасын сызып қойдық. Бұл келушілер үшін өте маңызды. Өйткені ең төте жол осы. Жиек тастар орнатылды. Енді брусчатка төселетін болады. Қазіргі уақытта шағала жағажай аймағында үш мердігер жұмыс істеп жатыр. Бұл жұмыстарға 600 миллион теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. 80-ге жуық қоқыс жәшігі, 80 орындық орнатылады. Шағаладан шомылатын аймаққа дейін жарық шамдары ұдайы қосылып тұрады. Құрылыс жұмыстарының барлығы 1 тамызға дейін аяқталады деп жоспарланып отыр. Валерий Тощев, Аслан Бахмет, Алау телеарнасы.